Сан Меркуриден келген. Жер ғаламшарын зерттеу үстінде тың жаңалықтар ашқысы келеді. Айгерім, жер ғаламшарына озат оқушы мұз айдынында сырғанаған ұнатады. Болашақта хоккейден әлем чемпионаттарына қатысқысы келеді. Стар Шолпан ғаламшарынан өте салмақты, әрі әдемі, бүкіл әлемге танымал болсам деп армандайды. Жаңа берген жер ғаламшарынан ең білімді оқушы химиялық тәжірибе жасаған ұнатады. Мун Марс ғаламшарынан компьютерді жақсы меңгерген, сүйікті ісі түрлі ойындар ойлап табу. Арайлым жер ғаламшарынан географиялық картаны шатқа білет, болашақта әлемдік саяхатқа шықсам деп армандайды. Қош келдіңдер. Қош келдіңіз. Галактикаға тек білгірлерді жинадым. Ерекше тапсырма берем. Жер шарынан маймылдардың жойылып кету қаупі бар. Табиғатты қорғап қалу үшін зерттеу жұмыстарын жүргізу керек. Достар, маймылдардың жойылып кетуіне жол бермейік. Дұрыс айтасың. Олардың неліктен азайып бара жатқанын анықтауымыз керек. Онда тездетіп жолға шығайық. Асықпаңдар. Бұл зерттеуді жүргізуге тек бір топ қана бара алады. Қай топтың баратынын сайыс нәтижесінен кейін білеміз. Біз барамыз. Біз барамыз. Онда тездетіп жолға шығайық. Асықпаңдар. Ал қай топтың баратынын сайыс нәтижесінен кейін білеміз. Біз барамыз. Біз барамыз. Иә, сенімді түрде айта аламыз. Жоқ. Алдымен ойынды қай топтың бастайтынын анықтап алайық. Мына теңгені аспанға лақтырып қағып аламын. Оңынан түссе бірінші топ, теріс беті түссе екінші топ бастайды. Оңынан түсті. О, ойынды біз бастайтын болдық. Жеңіс алғаш бастағандыкі емес, тапсырманы дұрыс орындағандыкі. Естеріңде болсын. Иә, естеріңде болсын. Кімнің жеңетінін әлі көре жатармыз. Дауды тоқтатыңдар. Экранда шыққан батареяның қуаты таусылғанша сұрақтарға жауап беріп үлгерулерің керек. Ендеше тапсырма түсінікті ме? Түсінікті. Олай болса бастайық. Еліміздің мұнайлы аймағын атаңыз. Батыс Қазақстан. Ауа райын болжамын жасайтын ғылым қалай аталады? Синоптика. Оңтүстік жартышарда жаз айлары қашан болады? Желтоқсан, қаңтар, ақпан. Дыбыс жайлы ғылым қалай аталады? Акустика. Өсімдіктер не арқылы қоректенеді? Тамыр, ауа. Балдырларда сабақ, тамыр бола ма? Жоқ. Электр энергиясының өлшеу бірлігі қалай аталады? Бір киловатт сағат. Жер шарын жан жағынан бір тұтас не қоршап тұр? Ауа. Тұзды көлдерден не өндіріледі? Тұз. Пайдалы қазбалар нешеге бөлінеді? Үшке. Жаңғыш, кенді, кенге жатпайтын. Жарайсыңдар. Барлық сұраққа дұрыс жауап бердіңдер. Бірақ уақытты үнемдей алмадыңдар. Кезек екінші топта. Ал дайын болсаңдар, бастаймыз. Антарктидада тоқтаусы болатын табиғи құбылысты ата. Антарктида өте суық болады, яғни болашақта жел болуы мүмкін. Біздің жауабымыз қатты жел. Желдің бағытын қандай құралдармен өлшейміз? Біздің жауабымыз анемометр. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туында қандай құс бейнеленген? Біздің жауабымыз қыран құс. Қыстап қалатын құстарды ата. Біз білмейміз. Орман дәрігері деп қай құсты атаймыз? Әрине тоқылдақ. Жер күнді қанша уақытта айналып өтеді? 365 күн. Марста тіршілік бар ма? Әрине жоқ. Күн жүйесі неше планетадан тұрады? 8 планетадан. Ең ірі жазықтар да ата. Ең ірі батыс, сібір,
жоқ, батысы емес, шығысы бір шығар. Уақыттарыңыз өтіп жатыр. Шығыс, білмейміз. Ең соңғы сұрақ, әуе көліктерін ата. Әуе ұшақ? Ұшақ және тікұшақ. Өкінішке орай, өздеріңе қойылған сұрақтың екеуіне қате жауап бердіңіздер. Сол себепті бірінші сайыста алға бірінші топ шықты. Ой, енді басталды ғой. Сондықтан әлі біз жеңеміз. Иә, біз жеңеміз. Көреміз әлі. Көреміз. Дауды тоқтатыңдар. Ал сендер, негізгі тақырып, маймылдар туралы не білесіңдер? Маймылдар миының салмағы, көлемі, даму дәрежесі жағынан сүт қоректі жануарларының арасында жоғары сатыда тұр. Иә, дұрыс айтасың. Ең қызығы, маймылдар таяқ пен тасты қорегін алуға, жауыннан қорғануға қолдан алады екен. Маймылдар айнадан өздерін тани алады, бірақ бәрібірдей емес. Мысалы, гориллада бұндай қабілет жоқ. Ал жер бетіндегі кішкентай маймыл ұсақ ойыншы деп аталады. Оның салмағы 85-145 грамм. Және құйрығы 22 сантиметр екен. Иә, ақпаратқа қанық екендіктерін көрініп ақтыр. Балалар, маймыл приматтар отрядына жататын ең жоғарғы сатыдағы сүтқоректі. Маймылдар және адам тәрізді маймылдар отряд тармағын құрайды. Бұлар екі топқа бөлінеді. Кең танаулы маймылдар оңтүстік және орталық Американы, ал тар танаулы маймылдар Азия мен Африканы мекендейді. Маймылдардың көпшілігі ағашқа өрмелеп, бұтақтан бұтаққа секіріп, ағаш басында тіршілік етеді. Сондықтан бас бармағы үлкен башайы қалған саусақтарына қарама-қарсы біткен. Орманды таулы жерлерде мекендеуіне байланысты олардың көру, есту қабілеттері жақсы жетілген және иіс сезімі нашар дамыған. Енді екінші кезеңге өтейік. Білімділер, бұл суреттер туралы не айтасыңдар? Бұл кәдімгі қолшаттар, жауын жауған кезде от, таптырмас құрал. Сонымен қатар күн сәулесінен де қорғануға болады. Қолшаттар алғаш рет Қытай мен Египет елдерінде пайда болыпты. Оны ақсүйектер патша сарайында ғана пайдаланған. Иә, дұрыс айтасың. Ал ана суреттегі табиғат аясына алып шығатын шатыр, оны су өткізбейтін арнайы матамен тігеді. Жаз мезгілінде жағажайда самсап тұратын шатырлар кәдімгі қолшатырларға ұқсас. Бірақ бәрібірде емес, ол шатырлар өте көлемді болады. Ал бірінші топ, енді сұрақты тыңдаңдар. Берілген мына алты суреттің ішінде қайсысы артық екен? Ойды дәлелмен жеткізу керек. Үйдің шатыры артық болуы мүмкін, өйткені басқаларын қолға ұстай аласың, ал үйдің шатырын ұстай алмаймыз. Иә, дұрыс айтасың. Және де басқа шатырдың бәрін жазда ғана қолдана аламыз, ал үйдің шатырын мезгіл таңдамайды. Мына аулада тұрған шатырға қараңдаршы, бұл шатырды біз қолға ұстай алмаймыз ғой. Бұны сонымен қатар қыста да құруға болады. Иә, бәрі судан, күннен қорғайтын заттар. Ойлану керек. Мен білсем, бұл жерде бас киім артық. Неге олай ойлайсың? Себебі ол матадан тігілген. Иә, мен де сенің айтқаныңнан келісемін. Оның үстіне бұл жеңіл бас киіммен жаңбырдың астына жүре алмайсың. Дұрыс, демек біздің жауабымыз жеңіл бас киім. Ол күннен қорғағанымен жаңбырлы күндері бізді қорғай алмайды. Әйгерім, сенің қиялың ұшқыр екен. Иә, тез шешім қабылдайды екенсің. Бәрекелді, сендер бұл тапсырманың жауабын дұрыс таптыңдар. Ал екінші топ, экранға назар аударыңдар. Мына сурет туралы не айтар едіңдер? Бұл кебеже, оны ертеректе зат сақтау үшін қолданған. Ордың да түрлері көп. Мысалы, асадал, кебеже, сандық. Иә, әжелеріміз сүр етін кебежеге сақтаған. Қазіргі тоңазытқыштың орнына қолданған ғой. Ал асадалдың қызметін әдемі ыдыс қоятын сүрелер атқарады. Ал енді осы тапсырма сендерге. Бұл суреттердің арасында қайсысы артық болуы мүмкін? Дұрыстап ойлану керек.
Бұның бәрі де ыдыс аяқ пен зат салатын үй жиһаздары. Иә, бұл суреттердің қайсысы артық болуы мүмкін? Бұл жерде үстел артық сияқты. Өткені басқалардың сөрелері бар. Асықпаңдар, дұрыстап ойланайық. Бұның бәрі де ежелден келе жатқан үй жиһаздары. Ал анау әдемі заманауи шкаф артық сияқты. Сонда тоңазытқыш та ежелгі заттар қатарына жата ма? Ал мына әдемі ыдыс алғышты қайда қоясың? Иә, таптым. Қалай байқамағанбыз? Бұл жерде артығы тоңазытқыш емес пе? Иә, оның үстіне ол тек электр тоғымен жұмыс істейді. Дұрыс, біздің жауабымыз тоңазытқыш болу керек. Себебі бұл да сүт, ет, май сақтауға арналған, бірақ ол тек электр қуатымен жұмыс істейді. Сонымен біздің жауабымыз тоңазытқыш. Бәрекелді, жауаптарың дұрыс. Сондықтан да бұл кезеңде сендер алға шықтыңдар. Енді негізгі тақырыпқа көшейік. Білгірлер, қалай ойлайсыңдар? Маймылдар сөйлей ала ма? Жоқ, сөйлей алмайды. Себебі олардың миында сөйлеу орталығы жоқ. Бұл ғылыми түрде дәлелденген. Есесіне, олар тамақтарын тазалап жегенді ұнатады. Тіпті қарапайым бананның өзін қабығын ашып жейді. Иә, бәріміз маймылдың сүйікті асы банан екенін білеміз ғой. Қателесесің. Қалай? Ой. Себебі олардың арасында бананның дәмін татып көрмегендері бар. Олар көбіне өсімдік жемісімен, жапырағымен, тамырымен қоректенеді. Қызық екен, тағы бір таң қалғаным, маймылдар ағаш бұтақтарынан күрке жасап түнейді екен. Иә, сонымен қатар олар уақытының көп бөлігін өзінің сыртқы келбетін жақсартуға және күтінуге арнайды екен. Маймылдардың өмір сүру ұзақтығы дене көлеміне байланысты екен. Мысалы, ең кішкентай маймыл 10 жылдан артық сүре алмайтын болса, орангутандар 55-60 жылға дейін өмір сүреді екен. Білесіңдер ме? Орталық және оңтүстік Қытайда 4000 метр биіктікте өмір сүретін алтын түсті пұшық мұрынды маймылдар жер бетінен жойылып барады. Олардың жойылып кетуіне жол бермеуіміз керек. Балалар, бір қызығы, маймылдарға ешқашан суық тимейді екен, бірақ олардан жұқпалы аурулар жұғуы мүмкін. Маймылдардың көңіл күйін сыртқы көріністеріне қарап жақсы білуге болады. Мәселен, жымыю немесе үстіңгі еріндерін керу, я болмаса басты шайқау, иықтарын қозғалту агрессияның да болады. Алдымен олардың жойылу себебін анықтап алған жөн. Білгірлер, асықпаңдар. Алдымен бұл зерттеуге қай топтың баратын анықтап алайық. Үшінші кезең. Екінші топ бастайды. Сендерге бұл кезеңде логикалық сұрақтар қоямын. Біз дайынбыз. Дайынбыз. Дайын болсаңдар бастайық. Алғашқы сұрақ. Дүйсенбіден кейін, үш күннен соң қай күн келеді? Біздің жауабымыз жұма. Өте дұрыс. Екі адам шахматты 2 сағат ойнады. Бір адам неше сағат ойнайды? Әрине 2 сағат. Келесі сұрақ. 4 жұмыртқа 4 минутта піссе, бір жұмыртқа неше минутта піседі? 4 минутта піседі. Жарайсыңдар. Нағыз білімділердің шығалғаны көрініп тұр. Енді жаңа бергеннің тобы. Сендерге де логикалық сұрақтар. Алғашқы сұрақ. Мәриям мен Санияның көйлегі жасыл, ал Қалима мен Санияның бойлары ұзын. Сұрақ. Қыздардың есімдері кім? Сания, Қалима, Мәриям. Мәриям, Қалима, Сания. Өте дұрыс. Келесі сұрақ. Кімнің шашына жауын жауғанда мүлдем су тимейді? Қош жатыр ұстаған адамның. Ең соңғы сұрақ. Қай айда 28 деген сан бар? Наурызда, сәуірде, ақпанда, бәрінде бар. Барлық айда бар. Барлық айда бар. Өте дұрыс. Жарайсыңдар. Барлық сұраққа дұрыс жауап бердіңдер. Бірақ уақытты ұтымды пайдалана алмадыңдар. Енді мақал-мәтелді жалғастырыңдар. Сөйлей-сөйлей, шешен болар. Көре-көре, көсем болар. Тамаша, келесі мақал ауру батпандап кіреді,
мысқалдап шығады. Соңғы мақал: көзің ауырса, қолыңды тый. Ішің ауырса, аузыңды тый. Тамаша. Келесі екінші топқа да дәл осындай мақал мәтелдер. Тапсырма түсінікті ме? Түсінікті. Ендеше бастайық. Мыңның жүзін білгенше, бірдің атын біл. Дұрыс. Інісі бардың тынысы бар, ағасы бардың жағасы бар. Ең соңғы мақал: қарға баласын аппағын дер, кірпі баласын жұмсағын дер. Жарайсыңдар, сендер өте ақылды, ұйымшыл екенсіңдер. Енді келесі топтың шапшаңдығын тексерейік. Жаңа бергеннің тобы, сендерге жаңылтпаш, мұқият тыңдаңдар. Жапалақтап қаптап, ақ қар жауды, ал қапты аппақ, ақ қар шапты. Жапалақтап қаптап, ақ қар жауды, ал қапты аппақ, ақ қар шапты. Жапалақтап қаптап, ақ қар жауды, ал қапты аппақ, ақ қар шапты. Жапалақтап қаптап, ақ қар жауды, ал қапты қаптап, ақ қар шапты. Тамаша. Енді келесі жаңылтпаш. Қайрат, қайрақ қайрап отыр. Байрақ пен балта қайрап отыр. Қайрат қайрақ қарап отыр, дайрақ пен балта қарап отыр. Қайрат қайрақ қарап отыр, дайрақ пен балта қарап отыр. Қайрат қайрақ қарап отыр, дайрақ пен балта қарап отыр. Тамаша. Енді келесі соңғы шаңылтпаш. Мұқияттап тыңдаңдар, мүлт кетпеңдер. Тайғанақта қайтайтайды тағалатпаған тайтайды. Тайғанақта қайтайтайды тағаламаған тайтайды. Тайғанақта қайтайтайды тағаламаған тайтайды. Тайғанақта қайтайтайды тағаламаған тайтайды. Тамаша. Сендер жақсы жауап бердіңдер. Келесі топқа тапсырма түсінікті болса, бастаймыз. Асан бақша жақтан ақ сабақ асқабаға келді, басқа жақтан басқарақ асқабаға келді. Асан бақша жақтан ақ сабақ асқабаға келді, басқа жақтан басқарақ асқабаға келді. Асан бақша жақтан ақ сабақ асқабаға келді, басқа жақтан басқарақ асқабаға келді. Асан бақша жақтан ақ сабақ асқабаға келді, басқа жақтан басқарақ асқабаға келді. Өте дұрыс. Келесі жаңылтпаш: қара майлы қарағайды кесейін бе, кеспейін бе? Қазықтағы қара тайды шешейін бе, шешпейін бе? Қарамайлы қарағайды кесейін бе, кеспейін бе? Қазықтағы қара тайды шешейін бе, шешпейін бе? Қарамайлы қарағайды кесейін бе, кеспейін бе? Қазықтағы қара тайды шешейін бе, шешпейін бе? Қарамайлы қарағайды кесейін бе, кеспейін бе? Қазықтағы қара тайды шешейін бе, шешпейін бе? Өте дұрыс. Дайын болыңдар, ең соңғы жаңылтпаш. Үш кіші ішіп піштім, бес кіші ішіп піштім. Неше кіші ішіп піштім? Үш кіші ішіп піштім, бес кіші ішіп піштім. Неше кіші ішіп піштім? Үш кіші ішіп піштім, бес кіші ішіп піштім. Неше кіші ішіп піштім? Үш кіші ішіп піштім, бес кіші ішіп піштім. Неше кіші ішіп піштім? Тамаша, бәрекелді. Сендер тапқыр әрі жылдам екендіктеріңді дәлелдедіңдер. Сонымен ойынды қорытындылап алайық. Бүгінгі сайыста бірінші топ бірінші сайыста барлық сұраққа мүдірмей дұрыс жауап берді. Ал екінші топ екі сұрақтан қателесті. Жалпы ойынның қорытындысы бойынша жеңімпаз анықталды. Зерттеу жұмысына алғашқы топ барады. Келесі жолы біз жеңеміз. Біз жеңеміз. Тек білімділер бас қосатын Галактика сайысында жүздескенше.